Мен Кожомурт Кайрат Кенжебаевич, 1986 жылы тумасымын. Алматының тумасымын. 5-ші қаңтар күні обедтен кейін 4-5 шамасында балам кішкентай балам сироп аптека барып сироп алуға барған. Сөйтіп бара жатқан кезде магазиндер, аптека жабып тұр екен. Ар жақта жиналып тұрған жігіттер тұр екен топтас. Соларға барып амандасып, не болып жатқан жағдайын сұрадым. Олар айтты. Көтеріліс митинг болып жатыр, жастар шығып жатыр көбісі дейді. Мән бермедім, жандарына тұрып вообще әңгімелесіп тұрған кезде жанымыздан бір гражданский машиналар, екі үш машина, екі машина ма, бір машина, жел машиналар зуылдап өтіп кетті ар жаққа, бірінші больницаның артына. Сөйтіп бізге біраз лақтырып кетті. Оны лақтырғанын көрген жоқпыз, әже жарылғанымызды көрді. Жанымыздан жарылды, екі үш адам құлады, оның арасында мен де болдым, құладым. Құлағанда шок состояние, құладым, еш нәрсе білмеймін, әйтеуір жаттым. Сол бір нәрсе көзім ашылды, бір машина тиіп жатыр екен. Сол гражданский машина болады, көшеде ұстап қатты жарақаттарды машина тиіп жатыр екен. Сөйтіп аяғымды құшақтап жаттым. Сөйтіп ол машина бір больницаға апарып тастады бізді. Сол кезде қай больница екенін сол кезде сұрасам, 12-ші больницада жатырсың дейді. Аяғым айнып кеткен, ісініп кеткен, очередьте тұр екенмін травматологияны. Сосын сол травматологияның дәрігерлері укол салып, алғашқы көмек көрсетіп, гипс салып, қалған ертең емдейміз деді. Адам көп болғандықтан соң мені палатаға апарып тастады. Жарақаттар көп, әртүрлі жарақат, ішінде оқ деген жарақаттары, сынған, қолы сынған, кейбіреу көз көрмеген, көзін бір көзі ашылмайды кеулерінде. Жарақат көп. Алғашқы көмектер істеп жатыр бірақ дәрігерлер. Сөйтіп палатаға кіргізіп қойды. Сол палатада жаттық, 4 адам болдық. 5-ші күні, 6-сы, 7-сі тыныш болды. Тамағын берді, алғашқы көмек көрсетті. Перевязка бәрін жасады. Соң 6-7-8 күні кешкісін ұжының кейін өзіміз тыныш жатқан кезде абыр топыр болды, оны түсінбедік өзіміз не болғанын. Маска шоу кіріп шықты, кірді. Бір бөлмеге бір 20-15 адам кірді ғой әрқайсымызға. 4-4 адамнан, 3-3 адамнан. Қозғалмаңдар, бүйтін ары кетсең атамыз деді қорқытып. Төсектен тұра мұрша берген жоқ. Кейінгі де мұрша берген жоқ. Бәріміз жерге жатқызып болға сүйреп. Сөйтіп киінген киіміміз бар, киімімізді киіндік, майка мен кеулерді. Киім жоқ үстінде, бәрін коридор шығарып қойды. Төсекке жатқан кезде екі жақтан сазды да полға лақтырып салды, сен тряпка лақтырғандай сияқты лақтырды. Сосын полда жаттық, полдың сәл қозғалсын ұрады соғады өздері, оның жарақатына қарамай. Деймін сол жарақаттан ұрады тепкен кезде, сынған жері, ауырған жерлерін ауырады. Сіз сүйреп барып неге тұрғызып қойды бәрімізді коридорға. Коридорда тұрмыз, дәрігерлер ұнсыз еш нәрсе айта алмайды, ауыз аша алмайды тұр. Бәрі қорқып кеткен. Телефонымыз, заттарымыз бәрін жинап алдық, қайсы қайсы телефон екенін. Сөйтіп лифтке кіргізді әрқайсымызды төмен түсіруге. 3-3-тен, 5-5-тен әрқайсымыз. Біз әрең жүре алмайтындар көп ол жерде. Лифтке әрең жеттік. Жеткенде төмен түскен кезде қалай жеттіңдер енді? Сол әрең сүйкеніп-сүйкеніп қабырғамен сүйкеніп, олар қолдай бермейді вообще. Итеріп итеріп сол қабырғамен сүйкеніп жетті әрең. Лифттен жеткенде түстік 4-ші этаждан 1-ші этажға. Сонан машиналар ар жақ далада тұр екен. Машина жету үшін қиын болды. Ол сол лифттен қалай түсті, сол сүйреді ғой, сүйреп дала лақтырып жүрді жүре алмайтындарға. Кейбіреулер еңбектеп барды жерге, еңбектеді де дала шығып, дала су су, соған қарамасы еңбектеп деп машина кірдік. Машина іші тар, сау адамның өзі 7-8 адам сияды. Ал біз бәрі инвалид болған соң ішіне бір 10-15 адам шықты ғой, екі есе адам көп салды. Бәрі жарақат. Ішіне тыққан кезде өзі іші ұрып жатыр, дубинкамен ұрады. Ішіне сыймай жатырмыз өзіміз, демі жоқ. Оның ішіне дубинкамен ұрып ұрып әрқымызды пресстеп апарған жерімізді айтпады қай жаққа апаратынын бізді.
кийин билдик да анын Сивас эмес несине экенин. Сивас эместе да машина кала ашылды. Сивас эмесинин кызматкерлери бизди кайтадан сол сүйрөп, уруп, жай жерге жаткызып, бир 5-10 мүнөт дала жаттык. Ас темирни бетонда. Кийин алар ишке киргизди. Ишке киргизген баарыбыз иш калтабызды тексер. Бирөөнүн иштеген жок, не бар? Не тексеретин? Урып согуп ишимиз менен тексерип сүтүп 4-нчи этажга чыгасыңдар деди. 4-нчи этажга көп чыгам, жарты чыгамайт. Жерге сүйкелим, сүйрелдилип алин. Анлар ким калып калат, соларды аяктан сынган аяк, ауырган жерлерин урып согуп ишине жасаган операция болуп кеткен адамдар болду. Сол жерде сынды аяктар, эки ирет сынды дагы. 4-нчи этажга ар комнатага киргизип коёт. Мен 1-2 этажга чыктым, сүйкелим жерге сүйрөнүп. Кийин үчүн баргандан соң өзү эки колун сүйрөп сүйрөп кетти. Аягым ар лестница согулуп согулуп, аягым уже истемей калган. Экинчи аягым ошом кан болду сүйрөп сүйрөгөн кезде. Сол экинчи аягыма сүйкөн бир аягымды. Сол бүткүл полдогу ненин экинчи аягымды тиредим да. Сүйтип топтасып 15-20 адамдан жатып койду. Бир бирибизди кучактасып. Басын көтөрмөңдөр, сендер террористсиңдер кайта кайта айта берип. Суда берген жок, баарыбыз шөлдөп. Сосын допрос болду, тергөө. Ар кайсыбызды бир бирден чыгарып тергеп отурду. Тергөө кезинде кат кыйнады, көбүсүн кыйнады. Орду сокту, кээлерин ыстык суу куйду. Мени бир мени орду, дүмкө мен орду. Сиз тирге биткен кисин бөлмөлүгө кирип койду кайтадан. 10-10 адамды бөлүп тастады. Мод бөлмөдө иштенген жок, ни матрас, одеял да жок. Темир төсөк менен полуну. Полу кушактап жаттык. Бирөөдө кийим бар, бирөөндө кийим болгондо майканы бол калган иштенген жок кийбирине. Кийбирине одеял оролган. Шорты мен жаткан кийин алып кеткен. Бирок айтканбыз аняк кийимдери бар, берип жибериңдер. Он мен бермеди, берген жокпуз кайсы кийимдерибизди. Кай жери аурат, сол жерде согот. Мен айтам, ол жерде сокпаңдар, аурат, ол сынык уже. Жок, содан согот. Шынын айт, кайда болдун, не истедин, кимди өлтүрдүн, кимди аттын, каруу кайда? Мен айтам, ондай нерсе болмаган, каруу устамаганмын. Террорист эмесмин мен. Жок, террористсин деп кайта кайта ооруп согуп. Мен баарында шыдап айтып, допросту тергөөдө өттү. Сонун аняка жеткизип бөлмөгө өзүм сүйрөп бардым өзүм. Эки аяк, бир аяк менен секирип секирип бөлмөгө арен жеттим. Жеткенде 10 адамдай, бир бөлмөдө 10 адамдай жаттык. 24 саатта жаттык, полда жаттык. Эч нерсе жок, жамылатын шам полдор бәрі. Как будто ол жерде адам кирмеген, биз биринчи рет кирген сыяктымыз да ушул бөлмөгө. Шам тозан, салкын. Эртеңгисине уже төмөн түшүрдү. Төмөн түшүрүп андай өз дарыгер кызмет дарыгерлери бар экен. Перевязка жасады. Маған гипс жасап берді. Гипсі андай. Су гипс. Не кеппейді ол гипс. Жұқа еші. Ана гипс сындырып қойған ғой. 12-де шыққан кезде гипсімді сындырып бірінші жатып тастаған. Соны айтқам гипс істеп беріңдер деп. Сол қызметкерге гипс істеп берді. Ол гипс жарамайды екен. Тұрмен қасқа шықты. Су болған соң. Кеппейді ол гипс. Сонан кейін бір дәрігерлер келіп ауыстырып берді кейін қайтадан. Бір-екі күннен кейін. Сосын бір шамасында бираз 8 күндө жаттык. Бирөө келет, офицер келет, прокурор келет. Сонун сурагабыз, санкция кайда? Бир коңгуроо чалып алмайбыз, бизди издеп аткан болгон жокпу? Биз хабар берейик па? Тир экенибиз айтайык да. Жок, үндөмөйчтүгүм. Сендер пока жоксуңдар, болду. Сол жерде атылып кеткенсиңдер, или сендерди өлтүрүп салган. Сондай маанада айтты да. Хабар бермейсиңдер эч кимге, кимге звондамайсыңдар. Сиз санкция берилди 9 күндөн кийин, 10 күндөн кийин берилди жобалап. Анан негизи 3 күндөн кийин берүү керек, сонун хабар жеткизүү керек сан түрүндө. Сонун санкция. Санкция өзү 3 мүнөт па, 2 мүнөт болду соту. Ондай сот биринчи рет көрдүм, жылдам сот экен. Сот болду, сотко кирдим, очередь очередь. Бир судья 10 адам туруп турду. Анан сүйрөп барды. Кирдим, ичинде прокурор отур. Сонун өкмөттүн адвокаты отур, сайланып калган. Сот отур, жазгызып отур сот. Сонун менин сураганым, иштеген сураган жок. Прокурор айтты, бул Кожабек Кайрат Кенжебаевич,
мына жылы митингге катышкан, төбөлөшкөн, өкмөттүн затын сындырган, бүйтүп сүйтүп адвокат үндүмөй атам. Сол менен сурат, мен айттым, ол кыйылган нерсе болгон да жок, мен бармагам. Ол сиздин далилиңиз барбы, сүрөтүңүз, видеоңуз. Сол мындай жагдай мен сиз мага кандай санкция бересиз сурай бердим, ол сурайт сен санкция камоо деди, ол 2 ай камоодо болосуңдар деди. Сол мен сурадым, мындай жагдай мен калай отурам, 2 ай мага операция керек. Операция жасап бериңиз. Ол мен берген жок судья. Сиз 2-3 минут болду, 3 минут, 2 минут, 2,5 минут болгон жер сот. Сурап санкция деди, 2 ай санкция. Ол чыга бер деди. Сон санкция берген соң кайтан палатага киргизип, палатадан кайтан өз неле Сивасымдатын кызматкерли өз несин алды анан. Апечат палец кан, өкпе өздери алды. Оган өзүбүз ал ар көп болун бөлмөлөргө сүйрөдүм, сүйрөдүм айрым бардык. Сүйтүп санкция берди. Сонун бир дарыгерлер келди. Тексерди баарыбызды. Эң оор жаракаттарды больница жазылат деди. Сен ауыр жарақаттардың бұл 80-70 адам ішінде 125 адамда тіркелді. Ол мен әрең жазылдым, мен жылап тұрып айттым, маған операция керек, мені жазып қой списокке. Сіз списокке кіргізді мені, 24-25 адам болып. Сосын 18 күн түнде бір больницаға апарды. Больницадан айтқан жоқ қандай больница екенін, бірақ сол кезде сұрадық, 4-ші больницаға апарып тастады бізді. Ол кезде уже кызматкерлер бизге андай жакшы көрүнүш көрсөттү да, бурунгундай эмес да. Уже биз терроризм эмес, биз бир статьябыз бар, 272, 2-чи тармак. Общий групповой анык. Мак терроризм эмес. Биз кичине спай көтөрүнө көрсөткөн. Кыргызып, не истейтин көмөктөшүп ар жакка дарыгерлерге. 18 күнү түндө 4 больница кыргызып, сол жакта рентген бен алып неге кіргізіп палаталарға бөліп тастады. Палатада әртүрлі уақыт жаттық. Маған мысалы 18-ден бастап 24-ден дейін 24 күннен дейін жаттым қарауында. Перевязка, укол, дәрі-дәрмек. 24 күні операция болды, обеттен кейін операция болды. Операция жасап бітті, қайтадан палатаға кіргізді. Палатада өз бәрі наручникпен жатамыз, бәрі наручникпен 24 палада. 3-3 адамнан бір палатада. Наручник. Ар жагында собр автомат бүт тур. Мен таң каламын, эмне үчүн бизди охрана этиңиз? Анда автомат өзүбүз жүрө алмай жүргөн кезде. Баарыбыз наручник, тамак жейбиз, кайта наручник байлап коёт. 24 күнү операция болду. Операция сәттүү өттү. Сонун бир 2 күндөн кийинми прокуратура өзү келди, прокурор, 2 прокурор. Ошол кызматкерлери сиздин 4 адам несин окуду, фамилиясын, сонун ичинде мен да болдум. 4 адам окуп, сонун маган айтты, сенин кабылың өзгертилди, үй камоого өзгертилди деп. Ана хабар эстеген соң андай көңүл күй кубанычтан, бирок айтты, просто өзгертилди деп айтты да, үй камоого. Сен осыдан кийин бүгүн мына баштап үйгө кете берсең болот дейт. 4 адам сүйтип айтты. Сиз сөздөн босатып наручник колумузду босатып көрүш палатага киргизип коюп төртөөбүздү. Бирөөсү жакшы экен жагдай, ал сол күнү чыккан да. А үчөөбүз кичине дарыгер каралында болуп 2-3 күндөн кийин чыктык. Казыркы жагдайым үйдө иштейтин эч ким жок. Үйдө мен гана жумуш иштейтин. Акча табатын квартирага да кредитти мен гана жумуш иштейтин. Мен жаракат болгон соң әйелим декретте. Сол кредиттен кредит алып үйүбүздү жабып, квартираны тамагыбызды сүйтип жабып атырбыз убакытча. Дәрі дәрмектер кредитке алып. Эки балам бар, бирөө 4 жашта, бирөө 3 айлыкта кичинекей шакалак эле. Мен осы 5-ші қаңтар күнү жаракат алган. Осы жаракат алган соң мен көтөрүлүшкө да чыккан жокмун. Сол адамды төбөлөшүп, өкмөттүн затын бузган жокмун. Сол берген сати берген бап менен лайыкты сот лайыкты соттоп жаткан жок мен. Ну ошо. Жазыксыз жапа чегип жатырмын. Өкмөттүн тарабынан көмөк сураган үйдө жумуш иштейтин эч ким жок. Өзүн жалгыз жумуш иштейтин асыраучу эдин
Әйел декрет дейді. Бала шаға бағатын жағдайым жоқ, сол үкіметтің тарапынан көмек сұрағаным. Сот үкімі тезірек жабылса екен, таз жақсы жағынан жауып, мені жәр беруші ретінде сот үкімі шықса екен деймін. Қылмыскер емес, мысалы, жәр беруші ретінде. Менің үкімет террорист деп жатыр, мен террорист емеспін. Қарапайым көшеде тұрған кезде оқ тиіп, жараланып, андай жағдайға тап болған соң, мені мойныма террорист деп, андай жаба жауып жатыр үкімет. Соны сот жақсы қараса екен, тезірек шешілсе екен.